20 елы қылынған жинаят ошыла полиция қызметкерлері қонлы өтірішті шекленілушіні қолға олалар. Тұрмыш иптәшін өтірмекші бұла 48 ешлі қоттың қыз иріне пышақ білен қодей. Өзәклеріне өткен проблема. Бүтін табақларыны, бүтін тазикларыны. Тұқай ұрамындағы 31-ші ерта ешуші ғойленің балкон түбелерінің соғып тұра. Қызықлы хәм пайдалы язмалар туған як газетасының яңа саны дүния көрді. Бәйрем һәр балаға. Ятим балалар кисен, кирәлі кишләргә туры килсен. Олы йөрәкле түбән камлар Кыш бабай бул акциясына кушыла. НТР каналы үз эшен дәвам итә, сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Альбина Вәлиева. Исәнмесез. 20 ел элек кылынган җинаят ошыла, полиция хезмәткәрләре канлы үтерештә шикләнелүчене кулга алалар. Иратның кыңгыр эшләре моның белән генә шикләнми икән, ул законсыз рәвештә корал сатып алу, аны саклауда да гаепләнә. Тулырак алдагы материалда. Архив фотографиялар, оператив материал тегелмәләре 2000-нче еллар башында Мамшов төркеме буенча Татарстанның иң алдынгы хокук сакчылары тикшерү алып бара. Җинаят очраклары шулкадәр күп була ки, каберләре әле һаман да ачылмаган. 11 марта 2000 года. 2000 елның 11 мартында Түбән Камада җинаят төркеме әгъзасының берсе үтерелә. Тән сакчысына һөҗүм итәләр. Әлеге факт буенча җинаят эше кузгатыла. Тикшерү вакытында 40 яшьлек Ират кулга алына, ди өлкән инспектор. Ират 20 елдан артык качып йөргән, оперативниклар аның башка үтерештә дә катнашы булуын ачыклый. Нефть кудырту станциясы директорларының берсе аның корбаны була. Выяснилось, что потерпевший отказался. Ачыкланганча зыян күрүче җинаят төркеме белән хезмәттәшлек итүдән баш тарта. Алар нефть продуктларын урлый торган булганнар, ди өлкән инспектор. Кулга алынучы җинаят кодексының 4 маддәсе буенча гаепләнә. Барлык материаллар судка тапшырылган, утырыш көне әле билгеле түгел. Гүлия Нигматуллина, Александр Халин, Рафаил Рәкипов, НТР яңалыклары. Түбән Камалы тормыш иптәшен үтермәкче була, әлге хәл Гайнулин урамындагы йортларының берсендә теркәлә. Бәйрәм итеп утырганда гаилә әгъзалары арасында бәхәс чыгып, нәтиҗәдә 48 яшлы хатын-кыз иренә пышак белән берничә тапкыр кадый. Урынга табиблар һәм полиция хезмәткәрләре килеп җитә, зыян күрүче хастаханәгә озатыла, һөҗүм итүче тоткарлана. Хәзерге вакытта онлы рәвештә сәламәтлеккә зыян китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Гимс хезмәткәрләре боз кату вакытында сулыкларда булган гадәттән тыш хәлләргә әзер, алар балыкчыларны коткаруны һәм боз астына төшеп киткән зыян күрүчеләргә беренче медицина ярдәмен күрсәтүне эшкәрттеләр. Ярдәмгә Хивус 6 суднысы килә. Ул һава мендәре белән җиһазландырылган. Узган елда аны 4 коткару операциясендә кулланалар. Белгечләр кышкычырда сулыклар янына бармаска, юка бозга ышанмаска кирәклеген искәртеп үтә. Балконнарына томшы тома Тукай урамындағы 31-ші ерта яшәүче Вәлиуллиннар ғойләсен 2 елға яқын шундай проблема борши. Яңғыр яуғанда қор үргенде оларның балкон түбәләрінен гіл суағып тұра. Хужабике йом түшімнер болғанда хәр вақыт сауытлар тотып тұрға үрінген. Бұхәл үзәгінә үткеш Хужабике біздің редакцияға мұражағат итерге бола. Мені көрес, мені даже шешекні олып қоям, қазір айма. Мені мұнда біздің получается юшленген ол. Бүгін хава торышы жылыта. Шуңа да Ойгел Вәлиуллина иртәдән үк балконға тозлар тезіп қоя, чөнки түшемнен су тама. Біз 4-нче этажда торабыз. Тома 5-нче этаждан балконнан. Балконнан тома онда боз образоваться итә. Бүтін табақларны, бүтін тазикларны, бүтін әйберләрні шунда қойып бітіребіз, нәрсе бар шүкрәкләрне. Хужабике балкон түбәсендәге тишек эшчеләр түбә кыйгына коткан бозны ваткандай килеп чыккан дип фаразлый. Чөнки бу проблема алар фатирында гына. Мисалга, 5-нче катта торган күршеләрнең балконнарына су үтми икән. Безнең менә 2-нче ел инде балконнан су тама. Хәзер инде нәрсә эшләргә дә белмибез. Дом управлениега обращаться итәбез. Ләкин результат юк бернинди дә. Гаилә 2 ел эчендә балконнарына 2 тапкыр ремонт та ясаган. Әлбәттә үз хисапларына. Хужабикә яшәгән Тукай урамындагы 31-нче йорт жилье идарәче компаниясенә карый. Анда белдерүләренчә, һава торышы +1, +2-не тәшкил иткән көннәрне эшчеләр килеп аларның балконнарын герметикалаштырачаклар. Тишек урыннан Нарын ямаячаклар. Мондай процедурадан соң балконнан су үтмәячәк дип вәгъдә бирделәр. Рошне Сибатова, Денис Макаров, Максим Лепин, НТР яңалыклары.
Әлігі тема турында бізге телевизор қораушылар хабаритте, сізнің дәсілер, еңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шолтыратығыз, язығыз, келігіз. Фотоларыны ватсапқа да жібер аласы, соның номері 8917-9076-077. Яңа микрорайында түзілуші храмның икінші гүмбәзін көтерділер, 6 тонна ауырлықтағы біріншісін апрель ойында орнаштырғаннар еді. Икісі де сусал олтыннан көкіртілген мастерлары орзамастан. Шіркеу 3 жыл үлік түзіле башлайым. Ол түбен камылар тұрышлығы білен тұрғызыла. Руханилар білен бірге түбен камаларда ғибәдет қыла. Рождества Христова храмында бүгін тарихи уақиған. Икінші гүмбәзін көтерелер. Ауырлығы 2 тоннаға яқын уникал технология бойынша ясылған каркасы бақыр хам сусал олтыннан егіртілген. Шатланабыз, што біздің Нижегамский жерінде шундай храм түзілі и крест куялар бүгін. Это міне шундай енді шундай шатланабыз, шатлық. Түбен қамылар сүйінің шатлықларын ешірі алмай дұға қылғаннан сын құлларына телефон алалар. Тарихи уақиғаны істелікке түшіріп қалдырға шығалар. Гүмбәз 10 қатылы юрт бейіклігіне көтерілі, мұнда зұр техника ердемге келе. Біріншісін ярты ел әлік орнаштырған болалар, анысы 3 тапқыр зұррақ. Бүгін біздің шіркеуде бік зұр сүйініш, екінші қашына қойдырабыз, куполына міне Құдайға рахмет айтабыз, шіркеу біз тізіліп бара, вот, бүтін прихожанларға, шәхірде тұрушыларға бік зұр рахмет. 49-ші микрорайондағы шіркеу 3 жыл үлік түзіле башлай. Қазір бинада герметикалаштыру үшлері тамамланған. Ишік тәрізілер орнаштырылған. Ұзақламыз тұрқатур бұяушылар бинаның ішіне кіріге жиналар. Храм хайрешілер тұрышлыға білен түзіле. Гүлия Нигматуллина, Анастасия Шакирова, Болат Әбділманов, НТР яңалықтары. Балалар китаплары жетемі, тұрмыш неге қиметлене, ислам дининде никахны яңарту деген нәрсе бармы? Бұл хақта Туған Як газетісінің яңа санында оқығыз. Редакция хабаршылары қызықлы һәм файдалы язмалар әзірлейм. Сөз оңайынан татар басмасына язылушылар бүлекле шыршы акциясында қатнаша ала. Мұның үшін 1 декабрьден 22-сіне қадар редакцияға келіп, газетаға келесі елінің 1 ярты елығына язылырға керек. Туған Якны үй адресіңізге кетіру бәйесі 665-88 деген. Редакция келіп Туған Як газетсына 1 ярты елыққа язылған кішілерге біз ойнатабыз бүлекілер. Бұл ұттырысыз бүлек деп атала енді. Хәр кім языла, хәм соңына міне шушы шыршының іліп қойылған номерні ала, бұл номерда енді бүлек көрсетілген бола. Түбен қамылар қыш бабай бұл акциясына бектіліп қошыла. Бүгін өзінің күштенешілерін Рәхиме Газизова алып келді. Қатын-қыз көңіл түріндегі ерек ұялқыны қоша-қоша ұйық башқан бейлелер бейлеген. 10 пар жылы кейін бейлер үшін оңа 1 ай вақыт керек бұла. Рәхиме апа Интермедиа холдингі ұйыштырған акцияда 5-ші ел қатнаша. Оның қол ішлері әр кімді сықландыра. Етім балалар кесін, керекті кісілерге тұру келсін. Мен оларға олар мен ада кеген сайын рахмет айтсынлар, исәнлік саулық, мен аларға барсына да исәнлік, бөтерлеріне ауырмычағын атағын өтіп кетірге, дүниялар тыныч болсын, тұрмышлар матур болсын, тағын-тағын яңа елларыны көрге ясын. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрмен қалсағыз, бұршылмағыз біздің топшыру кешкін бірді, һәм ертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі. Шығарылышылар Инстаграм шілтеріндегі НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып барам. Бүгінге мен шулар өзіңізді һәм яқынларыңызды сақлағыз, коронавирусқа қарсы прививка ясатығыз, бойың нәтижелі сол. Келесі шырашуларға қадар сау болығыз. Ертеге 27 ноябрьде түбен қамда бұлытлы күн, күндіз 1 градус салқын болса, түнде минус 5. Йоларда татырқлы хауа тұршы сақланашақ, термометр бұғаналары 2 градус салқын көрсетешек деп жеткіре синоптиклар.